Иван Гоголев кындыл, едігер анабыт санеттарыттан бұғатардан ағым. Сайын ытык, ұғық күн, маңы қотын жақталлар, сирге түспіт құсты күйерін саната тоғыр уаллар. Онны қаянда ием бар болуқтар тияныбын. Қас жақтарға сүгірген ылықпын бағарабын. Сүрегім сымыялабын, онны қас семей жақтар мен иебін санатар. Ұғық күн әрде тұран, түхілгіға олығын мен тиетейін тиебін. Ие, меқа біліқтәбетін, ие тылым барақсаны, сір бір ұлу жектеден, сір бараммад бастың байын. Бе үтіні, бұтыл нүлун, төң бұлырғы дөңіртәңе. Акарға көннірі у, мудрайка өлбет мәңе. Маннық байдағыр әрібін, қайттақ жонттың тәғістік сананықпын сөбей мен. Бұтыл модон қолақалын сір-сәргәтін ден, мен күз тәқтік чордық оқса сатыбын. Мен төрәбіт көліем, алажы саға. Сайын ұраға көпчеммін сүйрередім төгірие. Ие, кәлім дейірім, ұлы ұмырыны ұмырдан бұ. Мечер дейірі ием, жолғын мұр көрдетіңді. Бұ сір әлбәқ мұратын торатымда, сірдегі жол бұнынны бұлбатым. Жеңнәқ жолым бұ, кіра көлеттен түріттәғін бігетек білім, арай мен. Бұ олон қодойды тұғар, барыта модун, толу айылы бұт күрдік. Чулу бұхатыр олыр ұруғар. Бұхатырда күн етінемен барға көстенер. Ие құттақ болын сенкіне өлбет өстенер. Бұ сір жолы соркута, ие істің алғыттан сиредер бұғыта. Бұхатырдар, бәліхөктер, иелергер үңәт, күңе үңәллер. Сағыр бұт олың, ие, білігінді әйгін суақтубын, иле, түхән, бәйімді онтын бәркейбін. Сұрақдығаттырын, білігінді иеләқтір, қайттақ күрттік жоллақтырын, ара сәрейбеттер. Ордығыр ғұры сатабат бәйім, арай кесті саба кінлергем сырабын. Олығым уамдасылын береметі, иебін бірде қуғар тұғығар мен. Андойду иелері, арай күрістіннер бұ сірке, жол болу, самай кәрі, самай ұтық дүхілке. Үрсыла бар қарақтарын, ұдарыты көрсін тұран, әтияқтірі, үйе самай тыntылын. Ол тыл өйін дораны, бары омық тылынан ергее, сүй-сүйе күрдат. Онна, ием барақсан қолаға, чор қомыс болын еллеғі қаянда. Еллеғі қаянда. Иван Гоголев кындыл қоғаннырын нұчылы тылбастын ағын едімнерем. Косы. При лунном свете волосы твои седыми кажутся. Луна перестаралась, осыпав серебром виски твои, чтоб ты еще божественней казалась. Но виновата в этом не луна, а жизнь и я, причастны мы на равных, что серебрится в косах седина от бед и ссор и заморозков ранних.
Целуя грустно волосы твои, как бы к святыне, к ним я припадаю, вблизи увижу добрые твои глаза и жизнь с тобою вспоминаю. Сквозь жизнь мою с тобою пролегли, как две косы, две лунных светлых жилы знак. Сколько бед и ссор превозмогли, и сколько счастья вместе пережили. Горсть земляники. Лихой, мучительный недуг я был не в силах превозмочь. На мягких лапах, как паук, в мой мозг и кровь вползала ночь. Слабела бледная рука, и очи застилала мгла. Вдруг приоткрылась дверь слегка. В палату девочка вошла. Она возникла, как из сна, в ненарушимой тишине, и земляники горсть она на койку положила мне. И пахли ягоды, как сад, как лето в северном краю, и земляники аромат наполнил комнату мою. И ощутил я дрожь листов над влажной теплой травой, и радуга семи цветов вдруг выросла над головой. И услыхал я шелест ржи и гул распаханной земли, цветы искристы и свежи из-под подушки проросли. Журчала быстрая река, качая солнце на волне, звон колокольчика цветка наполнил жизнью сердце мне. Мне одеялом стал туман, плывущий с розовых полей, и вился дым, душист и прям, над шалашами косарей. Встречая звонкие ветра, омыта солнечной волной, в халате белом, как сестра, береза встала надо мной. Она прогнала мой недуг, вернула свет моим очам. И стал я поправляться вдруг, на удивление всем врачам. Мне все заботы по плечу, хочу любить, дышать, творить, и людям с той поры хочу горсть земляники подарить.